Е, атса, е, ой, ё-моё, ұтылып қалдық қой, е, тағы да, е. Бір CSGO-ды аша қойып компьютерді. Мына компьютерді вообще алып бар ғой ше, басқа қойып қою керек. Күннің бәрі компьютерде өтумен өтті ғой, отырумен өтті ғой, бар ғой ше. Так, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сендермен бірге бұл мен, Асик, және де, достар, менің видеома қош келдіңіздер. Так, бүгін видеода біз деген не істейміз? Біз деген алдыңғы серияда біз деген мына жительдердің үйлеріне көшіп келген болатынбыз. Жительдер, то есть, бізге подарок еткен үйге көшіп келген болатынбыз. Осындай бір үй, короче. Үй, короче. Так, бүгін не істейміз? Так, достар, сіздерге бүгін мен по секрету айтайын бар ғой ше. Бүгін негізі біз, короче, анау жительдерден тығып, анау мен осы ауылға көшіп келген кезде осы жительдердің ауылдарында зомбилар бар деді ма, бірдеңе деді. Сол жительдердің ауылдарына осындай зомбилардан қорғану үшін, қорғап үшін жайлап ана жақта үңгір жаққа оружиялар әкеліп қойған болатынмын. Ол оружиялар тығылып тұрғанына бір мен келгелі бері сол жаққа тықтым. Одан кейін бұл жительдерге көрсетпегенмін. Жительдерге көрсетсең, қараңдаршы, безобидно жүрген адамдар, бір бірімен сөйлесіп, бір бірлерімен сөйлесіп жүрген адамдар тағы бірдеңе болып қалып, көріп қойып, тағы қорқып кетер деп вообще оларға тиіскен жоқпын. Так, сондықтан, так, мына жерде егіндерім өсіп қалыпты ғой, иә, менің, иә. Так, не істейміз? Так, бізде тамақ жоқ, сағат деген бізде, как всегда, істемейді. Так, нормально бар. Так, мен баруым үшін, так, мынандай бірдеңе киіп алайық үстімізге, чтобы андай біз жасырын болу үшін максимальды түрде. Так, барып, так, бүгін мен деген, мә, мынау киім ыстық қой, ё-моё. Ладно, бас киім, жемпірін ғана киейінші, мақұл. А так шалбарын неден кигім келіп тұрған жоқ бар ғой ше. Так, мынаны алып, мынаны алып, былайынан қойып кигізе салайық обратно өзіне. Так, ыстық, а то күн деген. Так, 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 жительдер өзінің тірлігін істеп жатыр. Менің жағымда ешқандай житель жоқ па? Ля ля ля. Так, есікті жауып қояйық тез тез. Короче, в общем-то, достар, біз деген кеше мен деген жительдерден анау мынау менің үйімнің кішкене ремонттарына блоктар керек, анау мынау мен мына полын ауыстырам, анау мынау заттарын ауыстырам деп заттар сұрап алған болатынмын. И мынандай коробка сұрадым. Бұл мынандай коробка, мынандай коробка әкеліп берді. Нормальный коробка деген ойдамын, ішіне зат салуға болады. Ішіне енді оружияларды тығып қоямыз ғой. И мынандай каменный кирка, каменный лопата, каменный топор әкеліп берді. И мынау смена өздерікі. И мынандай блоктар сұрап алдым. Қалғандарына маған ешнәрсе әкелмеген сияқты, иә, ешнәрсе әкелмеген. Есікті жабамыз жайлап. Мен көріп тұрған жоқ па? Ля ля ля. Так, былайынан жүгіріп жүгіріп барып, менің оружияларымды алып сіздерге, или болмаса заттардың бәрін салып қойып, жоқ, может, оружияларды әкелемін бірінші или бірінші туннель істеймін ба? Ладно, бірінші туннель істейін. Не істеп жатсың десе, склад, анау мынау деп айта саламын. А так жительдерге ше. Так, есікті жауып қояйық, бірінші туннель істеп алайық. И так, туннельге қарай қалай кіреміз? Лестница керек еді негізі. Жоқ, ладно, сосын сұрай саламын лестницаны. Так, былайынан алып, біз бір жермен кіруіміз керек ол жерге. Так, лопатаны алайық. Лопата қолымда тұр екен ғой менің. Так, ай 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 ай, көріп қоймаса болды енді мені. Так, осылай осылай қазып қазып істеп тастайық бірдеңелерді. Так, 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 осы жерлерге қазып, анау мыналар көріп қоймау керек, главное ше. Қалай қыламыз бұны? Лестницамен кіргізетін болайық, андай лестницамен, как положено, мынаның астынан көрінбейді деген ойдамын. Мынаның астына бүйтіп блок қойып қоямын, мынаны бүйтіп блок қойып қоямыз, көрінбейді. А так, так, аламыз. Е, факел керек екен ғой, айтпақшы, үйден барып факел алып келейін мен. Так, факелді алып, тез мына жерге анау істейтінімізді істеп, мынау жительдер менің қазір не істеп жатыр деп ойлап қалмас үшін өйстіп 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 жүре берейік тез тез. Так, есікті жауып қояйық. Так, мен ешнәрсе істеп жатқан жоқпын. Жительдер бір нәрсе сұраса, так, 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 көріп қалмасын. Тез тез бір бізге шағын болса жетеді бар ғой. Оружиялар да онша қатты көп емес бар ғой. Бірақ оружияларды әкелген себебім мынау жительдердің ауылдары деген өте опасный деп есептедім. Сондықтан осы жерлерге оружиямды әкеліп қойып қойдым. Өзім де негізі оружие ұстап жүретін адам едім да, просто ше, сол оружияларымды қойып қойдым деп шештім ол жаққа. Просто кейін керек болып қалады ғой енді, на всякий случай, анау мынау жағдайлар, оқыс оқиғалар болып қалуы мүмкін ғой енді. Так, күте тұр. Мына жерде бізде мынау тұрады, бізде осылайынан не тұрса. Так, мына жерге блок қоямыз да, мына жерге қояйық, мақұл. Мына жерден лестница келетін болады, былайынан лестница келетін болады. Сондықтан бізге мына жерлерге, так, блок қою керек. Блогымыз қане біздің? Ой, блогымыз қане бағанағы? Так, 64 блогымызды алдық. И мына жерге былайынан қойып шығамыз. И стеналардың бәрін тесіп, негізі бар ғой, бір жительге ақша беріп па, негізі істеуіме болатын еді. Просто кейін көріп қойып, жительдерден прям секретчен болу керек қой. Бұл деген секреттік зат болу керек та, жительдерге айтпай, короче ше. Так, мынаны да аламыз. Мә, менде скоро лопата сынайын деп тұр ғой, иә. Так, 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 тез, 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 тез істеп тастайық. Жительдер ешқайсысы үйге келіп, е, бірдеңе деп зат сұрап қалатын ғой. Бұлардың да бір сұрамайтын кезде кішкене кеңірек қылып істеу керек. Кейін бір апаттық жағдайлар болып жатса да, осының ішінде тұратын ше. Так, ең бастысы бізге, е, ой, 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 кешірім сұраймын. Так, біз қалай қыламыз бұны сонда? Крышасынан кіретін қыламыз да? Жоқ, крышасынан кірмейтіндей қылайық та сол. Так, полға біреу қазайық. И, короче, бүйтейік, короче, былай, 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 осылай аламыз. И осылай, осылай, осылай. И төбесін жауып тастауымыз керек. Так, төбесін осылай, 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 осылай жауып тастаймыз. Жауып тастауымыз керек, потому что төбеден тағы біреу жер қазып атып, тағы мен неме түсіп кетіп, ё-моё, ол да бар ғой айтпақшы, иә. Так, бункерді нормально, әдемі қылып істеу керек. Главное бар ғой, жительдерден тығылып жүрсек болды ғой біз деген, главный. Так, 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 мә, менде лопата сынайын деп жатыр. Дұрыстау лопата әкелсе де болады ғой ана жительдер ше. Так, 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 осылайынан кіретін болса, осылайынан түседі. И мына жаққа осылайынан блок қояйық. Осылай, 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 осылай. И қалай аламыз? И мына жақта былайынан қылайық. Мә, менде лопата сынды бар ғой ше. Осындай кезде лопата да сынып қалады ғой. Так, менде, походу, запасной лопата болу керек үйде. Так, болса екен запасной лопата, болса екен, болса екен, болса екен запасной лопата. Опа, міне. Бірақ енді мықты емес, анау, анау айтқандай мықты емес, бірақ пойдет, нормально лопата. Так, аламыз, қазып аламыз. Так, тез, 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 тез істемесек, қазір жительдердің біреуі келіп үйіме, анау мынау ой, кешеден бері қонақ үзілмейді үйімнен. Келеді, анау мынау жағдай сұрайды: «Че там, че почем қылып жатсың?» – деп. Так, мына жерді бүйтіп, бүйтіп жауып қояйық. Е, бізде блок бітіп қалды ма, не? Ё-моё, блок бітіп қалды ма, не мынандай? Е, мақұл, онда былай, былай, андай кіре алмайтындай қылып істеп тастасам болды ғой, главный. Так, осылай. Так, кейін оны жалғастырамыз, иә, мынаның бәрін кейін жалғастырамыз. Нақыл, тұра берсін мынаның бәрі. Мә, бізде блок бітіп қалғандай ақ, 64 блок кетіп қалды ма, не уже? Ё-моё. Так, мына жерге біреу қоя салайық. Мақұл, былай, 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 былай қоя салайық. Бункер болғанда енді нормально. Главный, үстіден кіре алмайды. И, короче, мына жақтардан кіре алмаса болды ғой, главный. Так, енді біз деген не істейміз? Енді біз деген ана коробкаларды алып аламыз, бағана коробкаларды алып аламыз. И, короче, қай жерге қоямыз бұл коробкаларды? Так, былайынан түсетін болсам, лестница, бізге лестница жетпей қалғандықтан, так, ана жерден барып біреуден сұрап әкелдім лестницаны жайлап. Так, мен не істеп жатқанымды білмесін. Так, не істеп жатыр деді, лестница не керек десе, мына лестницалардың ескіріпті, аналарды ауыстырып жіберемін деп сұрап алғансың ғой. Короче, 12 лестница сұрап алдым. Так, нормально. Так, былайынан қоямыз. И факел, факел алып келдім мен. Факел маған күйіп кетті ғой. Мына жерге қойып қояйық факелді. И, короче, мына жерге былай ашыла ма? Главное, ашылады, үстіне зат қойылады. Главное, былай, былай, былай склад болып тұрады ғой, короче, бұл жер ше. Былай. И мына жерге былайынан қойсақ. И, короче, мына жерге былайынан блок қоямыз аны былай. И былай қойылады да, короче. И мынаны сындырып тастаймыз дағыны. Так, мынаны сындырып тастап, қалай қоямыз енді мынаны? Так, қалай қойылады? О, міне, қойылды. Так, енді, енді, енді былайынан қоямыз. И последнийін былай қоямыз. Былай бір төрт бесеуін қойып алсақ болды, главное ше. О, осылай қойсақ болды. Осылай, осылар, осылар жетеді, главное ше. Так, сосын, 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 так, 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 осы жерлерін нормально. Күректі қолымызға аламыз дағыны, мына жақты қазып, мына жерге мынандай бір блок қойып жіберейік случайно. Так, осылайынан қойып жіберейік мына блоктарды. Нормально. Короче, свет деген, свет деген осы жерден түсіп тұрсын ба? Нормально ма? Так, енді мына жақты аламыз дағыны, былайынан сындырамыз. И мынаны былай, жоқ, жоқ, қоя тұр, қоя тұр, былай емес, былай істемей ақ қояйық. Лучше, лучше былай істейік. Мына жерден кірейік деп болатын еді да, болайық та. То есть, так, осылайынан алып, осылайынан кіріп кететіндей қылып ше. Так, күте тұр, күте тұр, лестницаны дұрыс қоймадым. Осылайынан қоямыз. И мына жерге мынандай қоя салайық. Все, короче, қалған бәрі бітті ғой. Так, былайынан алып келеміз. И менде, ох ты, менде мынандай не керек екен ғой, айтпақшы, мынау керек екен ғой маған. Так, бұл керек. Так, мынаның астына қоямыз. Е, мен мына блоктарым, е, мен, е, порожняк болып кетті ғой мынау ше. Кәдімгі блоктар толтырып алып, сұрап алу керек еді негізі ғой. Аналарда бір ай ма, бірдеңе қылып беріп жіберіпті. Так, болды, главное, осы жерлер не болса болды, жабық болса болды. Так, осылайынан кіреді. Нормально, все, все, бәрі идеал болды ғой, короче ше. Мынаның бәрін алып тастай салайық. Бәрі идеал болды. Осы жерден кіріп, енді мен деген барып оружиеларымды алып келейін бар ғой ше. Е, мына жерден лестницаны алып тастау керек, айтпақшы. Все, короче, мынаның бәрі вообще білінбей қалды бар ғой, вообще кайф болып қалды. Так, мына заттарын алайын да, аны бір жерге сала тұрайын мынаның ішіне. Так, так, бүйтіп, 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 бүйтіп сала салайын. Лестницаларды алып, и, короче, мына үстімдегі киімді, а, жоқ, киім, а, жоқ, бағана киіммен көріп қойды ғой. Так, алайын да, мына бас киімін ғана киіп алайын, сосын жүгіріп отырып ана жаққа басып барып келейін. Так, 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 а, жоқ, жоқ, бізге күрек керек, айтпақшы, оны қазып алу үшін күректі алып алайық. Лопата, лопата, лопатаны алып алайық. И, короче, болды. Так, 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 ана жаққа қарай жүгіріп барып, жүгіріп, тез, тез, тез ана заттардың бәрін алып келейін барып. Так, мына жерден астынан кіре алсам, шыға алмаймын, иә. Так, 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 мен мына жақтарда жұмыс істедім. Жительдер қаяқта, иә, жительдер? Так, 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 былайынан келеміз. Так, былайынан огородты қалап жүреміз. Огородтер зор болып өсіп қапты. Так, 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 огород зор, зор болып өсіп қалыпты. Мхм, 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 Опа, міне менің тайный заттарым бәрі. Так, мына алып аламыз. Пышақ, пышақ бізге керек болған. И мына жақты бүйтіп, бүйтіп жауып кетейік. И, короче, кетеміз аны, хопа, хопа дейміз аны, ля ля ля. Так, огородтердің бәрін, ойбай, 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 огородтердің бәрін қарап болдым. Нормально, бәрі идеал. Ауыл мына жерден бітеді екен ғой, конкретно осы жерге дейін ғана жолын істепті. Тем более жол лай лай, жаңбыр жауса, лай лай болып кетеді. Так, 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 мхм, мхм. Так, кирканы аламыз, осылайынан бұзамыз да, ана кіріп кетеміз сразу бункерге. И мынаны алып, осылайынан жауып тастаймыз ғой. Короче, мына үстімізден ешкім көріп қоймасын. Так, енді, достар, біз не істейміз? Так, менің артымда не тұр өзі? Артымда не зат тұр? Артыма, а, кирка, кирка дұрыс тұра берсін. Так, аламыз. Мына жаққа не оружие саламыз? Так, мына жақтың былайына реттестіріп қояйық. Мына жаққа киімдер салайық чисто. Так, мыналардың бәрі менің военный киімдер. Мынау, а, мынау не дейтін еді, мына газ болған кезде уланып қалмас үшін киетін. Мынау ночной видение, мынау түнде көретін нәрсе, ночной бір бәле видение, қалай айтатын еді, ойбай ай. Так, мынау болса бізде ракета, типа ұшатын, арқамызға салып алып, нормально. Бұл да кейін керек болып қалады бір жағдайларда бар ғой ше. Мынау да керек болады, осы үшеуі. Так, тағы не бар? Тағы бізде лом мен пышақ бар. Лом мен пышақты осы жерге сала салайық. Лом бізде керек болады бір есіктерді взломать етуге, пышақ бізге анау мынау тілуге, кесуге керек болады. Мына жерге пистолет сала салайын. И бізде ең опасный оружие, ең опасный оружиені мынандай жерге салып қоямыз. Ең опасный оружие бұл деген. Так, и снайперканы салып қояйық, опасный оружие. И қалғандары простой, простой дегенде простой емес енді, шлей, бірақ мынандай нелер ғой, оружиелар. Мынау ближкаға арналған, мыналар дальныйға, чисто мыналардың бәрі дальныйға атысатындар. И мыналар бізде ближка, анау Томпсон мен бізде дробаш. Так, мынаны алып аламыз жайлап. Так, мынау үстімдегі киім де бар ғой ше, негізі бар ғой ше. Так, мына жерге сала саламын ау деймін ше, негізі керек емес деп ше. Енді, достар, біз деген неге осының бәрін тықты десеңіздер, кейін бір жағдайлар, ситуациялар болып қалады, сол кезде бұлардың бәрі маған қатты көмектеседі, сондықтан бұлардың бәрін әкелген болатынмын. Так, жительдер көріп қоймасын деп. Так, мынаның бәрін аламыз, мынаның бәрін жоқ тастау керек бар ғой ше. Бір жерге апарып өртеп па, бір бәле қылып, өртеп емес, бір жерге төгіп тастау керек мына құмдардың бәрін ше. Так, мен все спокойно үйіме кіремін. Так, огородтерім не болып жатыр? Огородтерім бәрі нормально болып жатыр. Спокойно енді үйге кіріп, спокойно, смело жүре беремін. Так, компьютерді қосамын. Так, душқа түсіп алу керек негізі бар ғой, бір суға ма түсіп алу керек. Ана жерден су әкеліп, ей, бір житель суға түсіп кеткен ба, не? Е, ана суға шомылып отыр ғой. Е, молодец. Е, так, мына киімдерім жоқ болып кетті ғой, мақұл. Так, мә, мен кішкене барып огородтерді қарап жүре беремін. Все, беспалевно жүреміз ғой, беспалевно. Короче, білмей қалды жительдердің бәрі.